Ауыл партиясы елбасының арнайы үндеуіне қатысты ел өңірлерінде 300-ге жоқ түсіндіру шарасын өткізбек. Бұл туралы ұйымның орталық аппаратының жетекшісі хабарлады. Фарид Ақбердиевтің айтуынша, қазір партия мүшелері конституциялық реформалармен жіті танысып жатыр. Бүгінде орталық аппарат облыстағы өкілдермен бейнеконференция арқылы байланысып, өзекті деген сұрақтарды талқыға салды. Основной посыл біздің басты мақсатымыз еліміздегі билік тармақтарының өкілеттігі қалай бөлінетінін түсіндіру. Оны халыққа жеткізуіміз керек. Мұндай өзгерістер енгізілген жағдайда үкіметтің жауапкершілігі біршама артады. Нәтижесінде халықтың әл-ауқатын көтеруге бағытталған шешімдер қабылданып, жүзеге асады деген сенімдеміз. Конституциялық реформа елдің заман талабына сай дамуына кепіл болады. Билік тармақтары арасында өкілеттіктерді қайта бөлу арқылы мемлекеттік бағдарламалардың тиімділігі артады. Отандық сарапшылар осындай пікірде. Мемлекеттік бағдарламалардың жұмысы ашық болады, әрі оларды жүзеге асыру кезінде жауапкершілік артады. Тармақтар бір-біріне сілтеуді қояды. Осылайша бағдарламаның қаншалықты сәтті жүзеге асқанын аңғарып, салалық ведомствоның жұмысын бағалауға болады.